мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы министрін де қабылдады ербол қарашөкеев шаруалардың көктемгі егіз жұмыстарын жүргізуге дайындығы туралы баяндады президент осы бағыттағы қаржыландыру көлемін екі есе көбейту туралы шешім қабылдады азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету отандық тауарларды жаңа нарықтарға шығару аграрлық ғылымды дамыту көктемгі егісті сапалы жүргізу жөнінде қатар тапсырма берді сондай ақ жерді тиімді пайдалану мен бақылауды күшейту қажеттігін атап өтті